10'luk bölşekler temasının 11-ci hesabından başlayımız. 1-ci ne kılamız dese, hamnesin apay bölşeklerine aylandırıp çıkamız. Bunu 24 bölüngen 10'a teng. Plus 3, nadırıs bölşekke aylandıratımızda kubitip kosup jübereniz 10 boladı. Minus'a minus kubitletimizde plus bop ketedi. 26 bölüngen 10 boladı. Endi apaylastırıp çıkamız. Apoylastırgan kezimizde astı üstü nechege kıskarat dese 2 bölünedi, üstüne 2 bölsen 12, astına 2 bölsen 5 bolat. Kosulgan 10 bölünen 3 kıskarmaydı. Kosulgan astı üstüne 2 bölünedi, 13 bölünen 5 degen cevap bolat. Ulma bölüm beremiz, ulma bölüm 15'ten 3'ke 5'ke bölünen san 15'ten 5 nechege ötek 15 bolat dese 3'ke 3'te bolsa 5'ke, 5'te bolsa 3'ke. Mınan kubitip minusumen yazamız, minus 36, kosulgan 50. Қосылған 39-ға тең екен. Тең. Үсті бетін есептеп жіберетін болсақ, 36-дан 39 алынып кетіп, плюс 3 қалады, плюс 3-ті 50-ге қосатын болсақ, 53 болады екен. Бұл дегеніміз тең болады 3.15-тен 8 деген жауабымыз болады екен. Бұндай деген вариантымыз бізде де С варианты болып есептеледі. Демек 12-ші есебімізде birinci belgilerini көбейтіп аламыз. Минусқа минус көбейтілсе плюс болады. 8 мен 32-ге қысқарып кетіп, 2-ді 8-ге бөледі ғой. 8-ді 8-ге бөлсең 1, 32-ні 8-ге бөлсең 4 болады. Сол 4 3-ке көбейтілсе 12-ні береді. Енді мына екеуін көбейтеміз. Плюсті минусқа көбейтіп алатын болсақ минус шығады. 0-ді 5-8-ге өтетін болсақ 4 деген жауап шығады екен. Біреу плюс, біреу минус болатын болса алынады. Қарама-қарсы белгілер алатын болсақ 8 деген жоқ болады, үлкен санның белгісі плюс белгі қойылады алды бетіне. Бұндай делінген вариантымыз бізде де А варианты болатұғын екен. Демек, осы санды стандарт көрініске алып келген дейді. Стандарт көрініске алып келуіміз үшін біздер үтірді 8 бен 7-нің арасында жайластыруымыз керек. Яғни, бір саннан кейін үтір қоюымыз керек те, алдынан санағанда бір саннан кейін үтір бар көрінісіне алып келуіміз керек. Енді ұсыны нешеге көбейтетін болсақ дейді біздер дәстүрлі көрініске қайтады деп қойды. Бұны мен минус әзір санаймын. Мына маңда тұратын болса өтір, мына маңға келдік. Ізбетке неше адым жылыстыруымыз керек қазір? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Бес адым жылыстыруымыз керек екен тұрған жеріне. Яқ, бізде де 1-0 түсіп қатты ғой. Берілген. Қазір 1-0 жазып қояйық. Мына маңда 1-0 бар екен. Аха. Қайтадан санаймыз. Қазір өтірді намаға айтып қойдық. Ізге неше адым қайтарып қоюымыз керек? Баяғы жағдайға қайтуымыз үшін десе, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Алты адым ізге қайтарып қоюымыз керек. Демек, оның минус 6-шы дәрежесі болады. Енді оның минус 6-шы дәрежесін 8 өтір 7-ге көбейткен кезімізде өтіріміз ізбетке қарай 6 адым жылысып, мына санның өзін береді ғой. Екен бұндай делінген вариантымыз бізде де С варианты. Олып есапынады. 14-ші есамызда бізде де осы 2 сан арасында неше бүтін сан бар дейді. Демек, минус 5.2-ден кейін минус 5 келеді, одан кейін минус 4, одан кейін минус 3 келеді, одан кейін минус 2, одан кейін минус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 келеді. 10 үтір 4-іміз, содан сәл зиятылаусан болып есапынады. Енді санаймыз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Демек 16 дана сан бар екен. Бұндай деген дерінген вариант. Бұндай вариантымыз А варианты екен. 15-ші есабымызда минус 4-тен 2.3 бірлік аралықта жайласқан санларды тауың дейді. Бұндай кезімізде минус 4-тен минус 4-ке қосамыз 2.3-ті, минус 4-тен аламыз 2.3-ті қосып, алып қойсақ жеткілікті, яғни 2 қапталындағы санды табуымыз керек 2.3 аралықтағы. Енді 4-тен 2.3-ті алатын болсақ, бізде де бағана формасында аламыз, 4-тің өтірі ақырында 2.3, 7-мен деген үшін 0 береміз, қарсы сұраймыз, 10-ші алынса 7 қалады, мынау 3, 3-тен 2 алынса 1 қалады. Демек 1.7 алдына минус белгісі түседі, 2 минус сан, минус 6, 6.3. Бұндай делінген вариантымыз бізде де Д варианты екен. Минус 6.3 һәм минус 1.7 деген вариантлар Д варианты берілген. 16-ші есабымыз, осы 15-ші есабымызға ұқсас. Осы есабымызға қарап істей береміз.
17-nji hesaplamysda minus 3 tür 2 hamda 4 tür 2 sallar arasında neşe bütün san bar deydi. Tabamız minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4. Ar jağa 4 tür 2 sal 4-ten jatlıq san neşe bütün san bar desa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jawabımız 8 dana bolatugun eken. Bunday denilgen variantımız bize de D variantı bolup esaplanadı. Demek 18-nji hesabımızda qalay isleyimiz. Birinci, hammesini adırs bölşek, apoy bölşeklerge aylandırıp alamız. 25 bölünen 10 boladı. Minus 3 köbeytip qoşup bersek 7-ni beredi. Köbeytilgen 52 bölünen 10. Minus 5 köbeytip qoşup bersek 13-ti beredi. 12-ni o. Umma bölüm 30-dan boladı. Mınanı 3 köbeytsek, mınanı 10-ga köbeytsek. Köbeymesi Eşine beri 75, minus 70 boladı. Üstü beti köbetilgen 52 bölüngen 10 boladı. Bölüdü köbetilgü aylandır jöretimiz 5 töbege 13 astı betine tüsüp kedeti 12. Demek aluda orlaq koyamız 5 bölüngen 30 köbetilgen 52 bölüngen 10 köbetilgen 5 bölüngen 13. Demek kıskaratılarını kıskartıp kıskartıp jübere veremiz. Demek bize de 5 bölün 10 kısaradı. Mınağın 2'den, mınağın 1'den. Süytüp 30 bölün mına 5 kısaradı. Mınağın 5'ke bölsen 6'dan bulat, mınağın 1'den bulat. Mına 10'den 10 kısaradı. 13'de 13'ke bölsen 1, mına 13'ke bölsen 4 degen jopla qalat. Demek töbesinde 4 kaldı. Astı betinde 12 degen 6'a 2'ni koyduk koysak 12 bulat. Bu jene kısaradı. Astı 4'ke bölsen 3, 4'ke bölsen 1, astı 4'ke bölsen 3, 3'ten 1 деген вариантымыз бізде де B варианты болатын екен. Демек 19-нші санымызда қалай істейміз? 19-нші санымызда 10-ның минус 4-нші дәрежесі, 10-ның минус 3-нші дәрежесі. Біздер оны я 10-ның минус 4-нші дәрежесіне, я 10-ның минус 3-нші дәрежесіне екеуін әкеліп алуымыз керек. Біздер 10-ның минус 4-нші дәрежесіне әкелейік. 2.1701-ді 10-ның минус 4-нші дәрежесі деп қоя береміз. Қосылған 3.1205'ti 10'nın minus 4'nci derecesi deyimiz. Köbeytilgen 10'nın minus derecesi köbeytilgen. Mınağan qaytu üçin 10'du köbeytip qoyamız. Sebebi 10'nın 1'nci derecesinin 2'ü köbeytilgen 10'nın minus 3'nci derecesine keledi qon eken. Demek 2 jaqta da 10'nın minus 4'nci derecesi boldı. Qausurmadan çıxarıp jibiremiz. 10'nın minus 4'nci derecesini qausurmadan çıxarıp jibiretin bolsaq, içinde 2 tur 1701 qosılğan 10'du mınağan köbeytip jibiretin bolsaq 32 tür 100'den 5 degen jawap qalat oğun eken. Demek qosurmanın ichin birinchi qosib olatugun bolsaq bizde de qaladı 32 tür 05'ti qosatın bolsam 1'ge 5'ge 7'ge tür tür nasına 34 tür 1751 34 tür 1751 degen jawap qalat köbeytilgen 10'nın minus 4'nci derecesini izine jazıp qoya beremin. Mınağın. Şimdi bunu standart konusuna keltiretin tuğun bolsam. 3, 4, 7, 5, 1 köbeytilgen. Men jazıp koyamam. 10'du köbeytetin bolsam, 1 adımın ne kazılsa, bayağı sağdaya qaytadık. İzine 10'nın minus 4'nci derecesini köbeytip koyamam. Şimdi bunu apoylastırıp koyatın bolsaq. 3, 10.000'dan 4751 köbeytilgen. Mana 10'nın 1'nci derecesine 10'nın minus 4'nci derecesi köbeytilip, dereceleri qosılıp ketetin bolsa, mana 2 alınıp ketip, minus 3'nci derecesini beretin eken. Bunda ilerlengen variantımız bize de S variantı ma? S variantı belirlengen eken. 20-nji hesabımızda. Birinci, hammesin birinci, nadırıs bölçek kaylandırıp alamız. 1 tür 175'ten özün jazıp koya veremiz. Qalsırma aşılığında minus ne olup ketedi? Plus kaylanıp ketedi. Şimdi nadırıs bölçek kaylandıramız. 7 köbeytip qosıp jiberetin bolsaq, töbesi bizde de bolatı tuğun eken. 9'a tem boladı. Köbeytilgen 6.5'ten özü köbeytilgen 7 бөлінген 9 болады. Мына 9 бен мына 9, 7 бен 7 қысқарып кетеді. Нәтижеде бізде де пайда болатын екен.
bir ötürücüden 75, kosulğan 6.15 degen. Sallar payda bolat, ekeni kosup jiberetin bolsa 6.15 de ötürüdön astına toorlap kosamız, mınau 12 bir yatta, 7 yatta men 8 de 8 ötürücüden 25 degen jogamız bolat degen bolat degen eken, bunday degen variantımız C variantı boladı.